Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Сақтық шаралары күшейтілді. Алматы облысы сәуірдің 14-нен 15-не қараған түні 24.00-де карантинге жабылады. Талдықорғаннан тыс тұрып жатқан адамдар біздің қалаға тек қана жаңағы пропуспен кіреді. Отандарына аман жетті. Отбасы ошақ қастарына жөнелтілді. Біріккен араб әмірліктерінен келген 135 қазақстандық коронавирустан дін аман. Бүгін үй-дүйіне қайтарылды. Бізді жақсы күтіп алды. Тамаша, барлық бейін бастырылған. Самолеттер түскен бойда барлық дезинфекция жұмыстарын жасады. 42500 теңгеге Алматы облысы бойынша 574 мың адам өтініш беріпті. 354 мыңы мақұлданды, 252 мыңының есепшотына тиесілі сома аударылды. 354 мың адамнан жаңа тағайындалды да, 200-ден мыңнан астам адам уже сол әлеметтік төлемді алды. Коронавирус өршуі салдарынан аймақта сақтық шаралары күшейтілді. Бүгін сәуірдің 14-нен 15-не қараған түнде сағат 24.00-де Алматы облыс аумағында карантин жарияланады. Алматы облысының бас санитар дәрігері қаулысымен енгізілген карантин мерзімі COVID-19 вирусының таралу қаупіне сәйкес өзгеруі мүмкін. 15 сәуірден Алматы облысы аумағында карантин жарияланды. Мақсаты аймақ халқының өмірі мен денсаулығын қорғау, әрі коронавирус инфекциясының таралуын тежеу. Арнайы қаулыға сәйкес облыстың өзге өңірлерімен шектесер тұстарында блокпосттар қойылады. Тиісінше адамдар мен көліктердің кіруі қатаң шектеледі. Аймаққа енуге тек шетелдерден оралған тұрғындар, жүк және транзиттік көліктер ғана құқылы. Онда да жіті тексеруден, зарарсыздандырудан өтуі тиіс. Облыс шекарасы толығымен жабылады, ал аудан қала арасында қатынауға тыйым салынады. Рұқсат тек медицина орталықтары мен жақын жердегі азық-түлік дүкендері және дәріханаларға баратын адамдарға беріледі. Сонымен қатар медицина қызметкерлері, полиция, атқару орган қызметкерлеріне шектеу жоқ. Алматы облысының өз ішінде аудан қалалар тұрғындарының арбер жүруіне қатаң тыйым салынады. Жол жүру мұрсаты қаулы бойынша нақты санаттарға ғана берілген. Мәселен, бұл қатарда медицина қызметкерлеріне тығыз баруы тиістілер, азық-түлік жанар жағармай, ауыл шаруашылық техникалары қосалқы бөлшектерін тасымалдаушылары бар. Шаруашылыққа керек зат болса, керек. Сайман керек болсын, басқа заттар керек болсын. Ол біздің аудандық ауыл шаруашылық бөлімдерге телефон арқылы басқа жағдаймен хабарласады. Содан кейін аудандық ауыл шаруашылық бөлім оны аудан көлемінде шешілмейтін болса, облыс көлемінде, яғни облыс ауыл шаруашылық басқармасына жеткізеді. Біз ары қарай өз жағымыздан осы тиісті шараларды орындауға міндеттіміз. Қозғалысы шектелмейтіндер тізіміне коммуналдық және инфрақұрылымдық, яки электр, газ, су және жылумен қамту телекоммуникация мекемелерінің апаттық қызметтері кіреді. Жұмыс істеп тұрған мекемелер қызметкерлерін тасымалдау үрдісінде де талаптар бар. Жеңіл көлікпен 3 адам тасымалдануы, ал автобустарда жолаушылар салонының 40%-нан аспауы шарт. Онда да әр жеке тұлғада әкімдіктің рұқсат қағазы болуы тиіс. Талдықорғанда жұмыс істеп жатқан адамдар, бірақ Талдықорғаннан тыс тұрып жатқан адамдар біздің қалаға тек қана жаңағы пропуспен кіреді. Ол пропуск алу үшін жаңағы сол жұмыс істейтін адамның мекемесі біздің акиматқа, қалалық акиматына келіп, документтерін алып келіп, жаңағы өтінішін жазу керек. Өтінішті біз сразу қарастырып, тексеріп, содан кейін жаңағы пропускты береміз. Карантин кезінде азық-түлік нүктелері ғана 8.00-ден 20.00-ге дейін жұмыс істейді. Өзге сауда-саттық нысандары, бизнес, ойын-сауық орталықтары, ақша айырбастау пункттері, халыққа қызмет көрсету орындары тегіс жабық тұрады. Жалпы қаулы мазмұны 17 пункттен тұрады. Мазмұны мерзімді басылым беттерінде жарияланады. Қаулы орындалуын құзырлы органдар тексеріп, тәртіп бұзушылықтар анықталса, заңға сәйкес шаралар қабылдайды. Қауіпсіздік ортақ мүдде, демек талаптарды мүлтіксіз орындауда ортақ міндет. Алмат Хамид, Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Республика аумағындағы дерттің дендеп карантиннің күшейтілуіне байланысты денсаулық сақтау министрінің орынбасары Қамалжан Нәдіров облысымызға арнайы іссапармен келді. Оңтүстік өңірдегі аудан
аудан ауруханларының жай-күйімен танысты, блок бекеттерге де аялдады. Сапар барысында вице-министр Қарасай мен Іле ауруханаларындағы әзірлік жұмыстарын әлі де жетілдіре түсуді тапсырды. Сонымен қатар ақ халаттылардың да жеке бас қауіпсіздігін барынша қамтамасыз етуге мән беру керектігін айтты. Ал Еңбекші Қазақ ауданындағы дәрігерлерге ерекше күтім көрсетіліп отыр. Мұнда өңірден 70-тен аса медицина қызметкерлері Түрген шатқалындағы демалыс орталығының бірінде оқшау орналасқан. Жатын орын, ішер ас сияқты барлық қажеттілік қарастырылған. Сақтығы үшін үйлеріне қайтпайды, жұмысқа осы демалыс аймағынан қатынайды. Вице-министрі Жетісу жеріндегі дәрігерлерге мұндай жағымды жағдай жасалып жатқанына дән риза екенін жеткізді. Әрі Еңбекші қазақтықтарға игі бастама өзге облыстарға өнеге екенін тілге тиек етті. Смотрим, какие условия создаются. Міне көріп отырсыздар, медицина қызметкерлеріне қандай тамаша жағдай жасағанын. Олар ауыр жұмыстан қалжырап шыққаннан кейін алаңсыз жатып демалып күш жинай алады. Мен өз атымнан, дәрігерлердің атынан осындай жақсы жағдай жасаған жергілікті әкімдікке алғыс айтамын. Мұндай жағдайда дәрігерлердің жұмысқа ынтасы артып, күші тасиды. Бұл жағдай өзге облыстардағы әріптестеріне де өнеге бола алады деп ойлаймын. Талдықорған әуежайы арқылы Біріккен Араб Әмірліктерінен елге жеткізіліп, Талдықорған мен Текелде арнайы орындарға оқшауланған отандастарымыз үйлеріне қайтты. Жолаушылардың барлығы ауру сырқаудан Дінаман. Облыс әкім Амандық Баталовтың тапсырмасына сәйкес отандастарымыз тұрғылықты мекен жайлары бойынша тегін жеткізіледі. Отандастарымыз Жетісуға өткен сенбеде шығып келген, барлығы сол күні карантиндік стационарларға орналастырылып, шұғыл тиісті зертханалық сынамалар алынды. Нәтижесінде COVID-19 вирусының белгілері анықталмады. Осылайша олар елге оралып бір қуанса, енді міне өз өңірлеріне аттанып барамыз деп, жүздері бал-бұл жанып жүр. Бізді жақсы күтіп алды, тамаша, барлық ұйымдастырылған. Самолеттер түскен бойда барлық дезинфекция жұмыстарын жасады. Барлық жұмысшыларға бізді қамтамасыз еткен тамақпен бәріне де алғысымызды айтамыз. Жолаушылар тұрақтаған нысандарда тәулік бойы СЭС қызметінің мамандары, медициналық қызметкерлер кезекшілікте болып жағдайды бақылауда ұстады. Санитарлық талаптар толық сақталды. Ал елге оралғандар болса, әлеуметтік желіде жазылып жатқан жағымсыз пікірлерден қорқудың еш қажеті жоқ дейді. Себебі біз 15 марттан бері карантинде отырмыз. Және де ол карантин тек әшейін карантин емес. Шынымен де үйден шықпай, тәртіпке бағынып, сол елдің заңына байланысты біз таза барлық жаңағы нелерді сақтап отырдық. Облыс әкімінің тапсырмасы аясында жолаушыларға барлық жағдай жасалған, бес мезгіл тамағы, жатын орындары қарастырылған. Ал осы отандастарды өңірлеріне қайтару үшін атқарылып жатқан жұмыстарды облыс әкімінің бірінші орынбасары өзі бақылау қалды. Полиция қызметкерлері шегара бір-біріне алмасып отырып, қалаларына дейін жеткізеді. Барлық әкімшілік облыстағы біздің тарапымыздан хат жіберіліп ескертілген. Енді аман есен бәрі ауылдарына жетсі деп тілектеспіз. Жолаушылар өз өңірлеріне жеткенше толығымен мамандардың бақылауында болады. Қауіпсіздігі үшін зарарсыздандырылып, жайлы жету үшін жатын орынды автобустармен қамтамасыз етілді. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Облыста коммуналдық қызметтердің құны кемітілді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 23 наурыздағы коронавирус індетіне және дағдарысқа қарсы шаралардың жағдайы туралы жиналыста берген тапсырмасын орындау мақсатында 1 сәуір мен 30 маусым аралығында келесі коммуналдық қызметтердің тарифтері төмендетілді. Бұл кәсіпорындар қатарында Жетісу су құбыры мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны, Талдықорған жылу сервис кәсіпорны, Алматы газ сервис холдинг акционерлік қоғамы, Панфилов су құбыры мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны, Ұйғыр су құбыры кәсіпорны, Темір жол су Алматы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Қапшағай жылу кәсіпорны, жылу жүйелері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Тәуекел Н Алғабас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Тәуекел газ құбыры жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және де Жетісу газ құбыры серіктестігі.
Ал 1 сәуірден бастап уақытша өтемдік тариф аяқталатын субъектілер Сархан су құбыры 67.99 теңге 1 текше метр суға және 28.16 теңге 1 текше метр сарқынды суға және текелі су құбыры мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны 43.37 теңге 1 текше метр суға және 30.54 теңге 1 текше метр сарқынды суға. Халық тұтынушылар топ тарифы бойынша 3 айға, яғни 30 маусымға дейін департаментпен белгіленген уақытша өтемдік тарифпен жұмыс атқарады. Сонымен қатар бұдан бұрын коммуналдық қызметтер көрсететін барлық субъектіге төтенше жағдай кезінде қалыптасқан берешектер бойынша тұрғын үй коммуналдық қызметтерін тоқтатпау туралы ұсыныс хат жолданды. Алматы облысында әлеуметтік көмек алуға өтініш білдіргендер саны 574 мыңға жетті. Олардың тең жартысы мемлекеттік төлемді алып үлгерген. Десе де сұраныс жіберушілер қатары күн сайын артып жатыр. Бұл туралы Жетісу медиалаңында өткен онлайн брифингте облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының өкілі мәлімдеді. Соның ішінен 354 мың адамнан жаңа тағайындалды да 200-ден мыңнан астам адам сол әлеуметтік төлемді алды. Республика бойынша 42.500 теңгеге 5 миллион өтініш келіп түсіпті. Тізімде елгенде өтініш жазушы адамдардың нақты саны 3 миллион 703 мың екені анықталған. Саралай келгенде 1 миллион 300 мыңға жуық өтініш заңсыз болып шықты. Кейбіреулер ілікпей қалудан секемденіп, бірнеше мәрте өтініш берген сыңайлы. Жауаптылар сұраныстарды сұрыптау мен уақыт жоғалтып жатқандарын айтады. Оның ішінде бүгінге 1 миллион 779 мың адамға әлеуметтік төлемдер тағайындалды. Және есепшоттарына 75 миллиард 600 миллион теңге аударылды. Әлеуметтік көмекті алатындардың басым бөлігі Алматы облысының тұрғындары, ал олардың уақытылы төлемді алуы әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінің жұмысымен тікелей байланысты. Сондықтан да олар күн түн демей қызмет етуде. Жалпы өңірде 21 аудан мен қалада 280-ге жуық әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінің қызметкері бар. Енді осы әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінің қызметкерлерінің жұмыс барысы 4 есеге артып отыр. Бұл жерде жаңағы 14 сағаттан артық жұмыс жасап жатқан қызметкерлер бар. Сегодняшний день обратились 27761 человек. Бүгінге дейін Талдықорған қаласы бойынша әлеуметтік көмек алуға 27761 тұрғын өтініш білдірді. Олардың 23170-і мақұлданды, біраз бөлігі қаржыны алды, қалған бөлігіне аударылды. Ал қалған 4000-нан аса өтініштер жан-жақты тексеріліп, өңделуде. Мұндағы мамандар азаматтардың өтініштерін қабылдайды, тексерет және уәкілетті органға жібереді. Кейін әлеуметтік сақтандыру жөніндегі мемлекеттік қордың растауынан соң құжаттарды төлем жасау үшін базаға енгізеді. Осылайша 42.500 тұрғындар есепшотына аударылады. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекзат Қажмұханов, Жетісу телеарнасы. Әлемде тәжді жалын бүгінгі күні 2 миллионға жуық адам жұқтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 130 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 460 мыңнан аса адам айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті, 24 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1113, Қырғызстанда 430, Ресейде 22 мыңға жуық жағдай тіркеліп отыр. Ақшта шіркеулер мен храмдар уақытша емханаға айналды. Өйткені әлемде індет жұқтырғандардың үштен бірі америкалықтар. Ел аумағында дерттің кеңіне етек жайып, ауруханаларда бос орның болмауына байланысты жергілікті діни мекемелерде уақытша емдеу нысандарына айналды. Ал Украинада бір апта бұрын басталған орман өрті өршіп тұр. Чернобыль атом электростанциясы маңындағы қызыл жалын 3000 гектарға жуық жерді күлге айналдырды. Орман өрті әлі қауіп төндіріп тұр. Ал мамандар апат жақын маңындағы елді мекен тұрғындарына қауіп төндіріп тұрған жоқ екенін айтады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша өрттің шығуына 27 жастағы Рагобка ауылының тұрғыны айыпталып жатыр. Белгілі болғандай күдікті бұрын сотталған екен. Өзі болса бұған дейін 3 мәрте қуағашты өртегенін мойындап отыр.
Америка Құрама Штаттары жұқпалы індетпен күресіп жатқанда елдің Луизиана аймағында торнадо дауылы тұрғындарды әбігерге салды. Дүлей салдарынан кемінде 30 адам қаза тапты. Ауа райының қолайсыздығы су тасқыны мен көшкінге ұласты. Қатты жел ондаған үйді қиратып, ағаштарды тамырымен жұлып әкеткен. Алапат құйын кесірінен 10 штаттағы 750 мың үй электр жарығынсыз қалды. Бұған қоса Монро қаласындағы әуежай жұмысы уақытша тоқтатылды. Топтаманы ғалымтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 23 адам тіркелді. Олардың 5-еуі Түркістан облысы, 4-еуі Алматы қаласы, 2-еуі Алматы облысынан. COVID-19 жұқтырған Нұрсұлтан қаласында 4-еу, Қостанай облысында 2-еу, ал Ақмола облысында 6 адам анықталған. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 1202-ке жетті. Олар қажетті емшараларын алып жатыр. 203 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 14 адам көз жұмды. 262 бұл дүниежүзіндегі мемлекеттер саны. Ал COVID-19 бүгінде әлемнің 208 еліне жайылды. 1 миллион 800 мың адам жұқтырды. 105 мыңы тәжді тажалдың құрбаны болды. Жалпы бүгінге дейін жаханды жайлаған індеттер қандай? Адамзат мұндай сынақтардан қалай өтті? Бұл туралы Меруерт Қыдырбайқызының бейне сюжетінде. Эпидемия мен пандемияның айырмасы неде? Екеуінің де түбірі грек тілінен. Эпидемия ел ортасындағы дерт дегенді білдіреді. Бір аумақтың 5% дертке шалдықса эпидемия, ал пандемия, пандемос деген сөзден шыққан. Қазақшасы адамзат баласына ортақ. Коронавирустың табиғатта бары 1965 жылы белгілі болды. Содан кейін ғалымдар бұл індеттің осыдан 10 мыңдаған жылдар бұрын қырылған жануарлардың дағзасында болғанын анықтады. Вирусология дамығалы бұл жұқпаның жануарлар арасында құстарда да жиі кездесетіні, адамда да болатыны дәлелденді. Вирус ауруларының бәрі ауа тамшысы арқылы жұғады адамға, одан кейін тікелей қарым қатынаста болған уақытта жұғады. Вирустың неше түрлі штаммы бар. Бүгінгі күні біз айтамыз 40 түрлі штамм бар, вообще вирустарын, коронавирустың. Бүгінгі біздің вирусымыз, COVID-19 вирус, мутация өте тез жүргендіктен, бүгінгі күні біз бұл вирус осы коронавирусқа қарсы бір нақты дәріні, дәрмекті нақты емді айта алмай отырмыз. Коронавирус дегеннің тәжге ұқсайтынын қазір күллі әлем білді. Оның сыртындағы тырбиған аяқтары белок. Сабын сол белокты май еріткенде ерітіп, вирусты жабысқақ жұқпалы құдіретінен айырады. Дер кезінде жоймаса, COVID-19 несімен қауіпті? Ағзаға қалай шабуылдайды? Бұл вирус біздің ағзамызға жат. Бұрын мұндай жаумен соғысып көрмеген организм өкпеге түскен жат элементпен соғысу үшін қорғаушы бактерия деген сарбаздарын миллиондап төгеді. Беймәлім вирусты қалай жеңерін түсінбеген бактериялар қырыла береді. Сөйтіп өкпеде ірің пайда болады, тез арада су толып адам тұншығады. Адам болғаннан бері өмір бойы микробтармен күресіп келе жатыр. Өзіңіз білесіз, оба болды бір кездерде, сүзек болды, адамдарды қырып жіберді. Ол кездерде де өте адамдар қиналды, бірақ оның жолын тапты. Вакцинаны ойлап табу арқылы қазір оба да жоқ, өзіңіз білесіз, сүзекте жоқ, оны жеңіп шықтық. Кездейсоқ кездескен, өзіңіз білесіз, COVID-19 деген әлем ғалымдарын, әлем дәрігерлерін біраз абыржытып тастады. Бажайлап қараса, қасырына бір мәрте адам баласы осындай қыспаққа тап болады екен. Мұны кездейсоқтық дей салуға болар еді, тек хронологиялық дәлдік алаңдатады. 1720 жылы Еуропаға Марсель обасы деп аталатын тубонды індет жетті. Бұл дерттен 100 мың адамның өмірі қиылды. 1820 жылы алғашқы тырысқақ эпидемиясы басталды. Ең алғаш Азия елдеріне әсер етті. Мәселен, Филиппин, Индонезия және Таиланд сынды елдер. Дәл осы тырысқақтан шамамен 100 мың адам қайтыс болды. 1920 жыл испан пандемиясы. Бұл тұмауды жұқтыру көрсеткіші рекордтық деңгейге жетті. 500 миллион адам жұқтырды, 100 миллионы өлді. Бұл адамзат тарихындағы ең жойқын індет тараған кезең болып саналды. 2020 жыл коронавирус.
Қалымдар тұспалынша тез арада емі табылмаса жаханның 2,5 миллион адамын осы індет жалмауы мүмкін дейді. Италия, Испания сияқты елдерде күніне мыңға жуық адам көз жұмады. Марқұмдарды аулақ жерге көміп, крематориге өртеп жатыр. Близких родственников и одного священнослужителя. Қазақстанда коронавирустан қайтыс болғандардың мәйіті туысқандарына берілмейді. Жерлеу рәсімін бір ғана діни қызметкер өткізеді. Олардың сүйектері арнайы полигонға көміледі. Дерттен көз жұмған адамды неге бөлек жерлейді? Ағзадан тыс өмір сүре алмайтын вирус науқас көз жұмған соң құрып кетпей ме деген сұрақтардың да жауабы жоқ. Кең даламызда жалаңдап жүрген жалмауызды жеңетін жалғыз жол көзіне түспей үйде отыру екен. Ал алда жалда жолыға қалсаң, бетпердеден қалқаның көзілдір қолғаптан сауытың болсын дейді мамандар. Бұлардың да сақтап қалуы күмәнді. Себебі вирустың түрлі тосқауылды мір оғындай бұзып өтер қасиеті бар. Ал антисептик вирус микроб дегеннің ата жауы. Оның құрамында сутегі тотығы, глицин 60%-дық спирт бар. Елді ереңдеткен пандемияның емін дәрігерлер әлі тапқан жоқ. Жалпы дәрісі түгілі бұл дерттің өзі құпиясын толық ашқан жоқ. Ашатынына шүбә жоқ. Обамен тырысқақты жеңген адам баласы бұл індеттің де емін табады. Тек аздаған уақыт пен шыдам керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Баскетболдан Алматы облысының қыздары құрама командасы былтыр Қазақстан чемпионы атанған. Биылда ел біріншілігінде көш бастап келе жатқан еді. Алайда коронавирустың кесірінен жарыс тоқтап, ойыншылар үйлеріне қайтарылды. Дегенмен олар мәжбүрлі демалысқа шыққанымен бабын жоғалтпауы тиіс. Сондықтан атлеттердің қауіпсіздік шарасы күшейтілген кезде жалпы дене дайындығын жасауы аса қажет дейді бапкерлер. Осыған байланысты өзге де спортшылар сияқты баскетболшы өрендер де қашықтықтан дайындалуда. Олар онлайн жүйесінде жаттығу әр аптаның 6 күнінде өтеді. Спортшылар баскетбол ойынына арналған бағдарламалар бойынша әдіс тәсілдерді орындап, шеберлігін шыңдап жатыр. Утренняя тренировка у нас. Күніне біз екі рет дайындаламыз. Таңертен жалпы дене жаттығуын жасаймыз. Кешке техникалық шеберлігімізді арттыруға арналған бағдарламамен жұмыс істейміз. Жаттығудың барлығы үйде өтеді. Тікелей эфирдегі дайындығымыздың көшірмесін әлеуметтік желіге де саламыз. Баскетбол ойынына қызыққан адамдар болса, сол бейнені көріп шыңдауына болады. Қадірменді көрермен, бүгінге дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Амандықтарыңыз тілеймін.